Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін бізде кезекті подкаст, лайв подкаст жобасы креативті индустрияны дамыту орталығының жаңа шараларының бірі. Бүгін менде қонақта керемет жас мырзалар, Аян Мақсұт мырза, өңіріміздің мобилографы, креативті адам деп айтуға болады. Және де ары қарай қандай таланттары бар екен, қандай істер бар екен, сөз барысында таныса жатармыз. Және де партия, саясатқа жақын болып жүрген мырзамыз, жас болса да салмақты, жас болса да біраз дәрежелерге жеткен мырзамыз, бұл Алмаз Джакишев мырза, Байтақ партиясының төрағасы. Атқарушы қызметшісі, атқарушы қатшысы. Қош келдіңіздер. Енді сіздерді шақырған себебіміз лайв подкаст аз болса да сұхбаттасып, креативті индустрия болғандықтан креативті индустрия туралы сөйлесейік дегенбіз. Және де сіздермен жақынырақ танысу. Сізге сұрағымыз, өзіңіз креативке қалайсыз? Негізі кесе сіз өзіңіз хабарласқан кезде мен ұзақ ойландым. Жалпы саясаттағы адам болғаннан кейін, жас болса да айтқан кезде бір партияның атқарушы қатысушы болғаннан кейін облыстық филиалдың осы мен креативті индустрияға қандай қатысым бар деп ойландым, біраз ойландым. Негізі саясат та креатив қой. Саясатта да адам креатив көрсете білу керек. Одан кейін креатив деген ол тек қана белгілі бір картинканы жазу ғана емес, сонымен қатар саясатты құру да ол креативтік индустрияға байқан кезде апаруға болады сол арқылы. Сол себепті де креативқа өте жақсы қараймын, креативті қолдаймын. Өйткені бізде қазіргі кезде экологиялық әртүрлі қиын мәселелер бар. Оны жеткізудің жолы көп. Солардың жеткізудің бір жолы ол креативті жеткізе білу керек. Және шешу жолдары, креативпен шешуге болады. Креативпен шешуге болады, жеткізуге болады, көрсетуге болады. Жақсы, рахмет. Аян мырза, өзіңіз креативке қалай қарайсыз? Мобилограф болу ол креативті сала ма? Мобилограф болған ол креативтің өзі. Өйткені олармен енді ол қазіргі заманауи бұрынғы фотография, видео мен фотомен айналысатындардың қазіргі заманауи түрі, яғни де жылдам, ықшам, қазіргі трендтерге сай, яғни бұрында ұзақ видеолар керек болса, қазіргі уақытта адамдардың уақыты аз болғаннан кейін өте тығыз, яғни де креативті тезірек жеткізу барысында туындаған осындай жаңа бір өнердің түрі ме деп ойлаймын. Өйткені уақыт жоқ адамдарда. Өмірге фотоаппарат алып келмейді, сондықтан тезірек телефон алады да кадрларды түсіресіз? Моменте. Және де әртүрлі моменттерде қазіргі біздің отырғызудың ештүрлі креативный түрге болады. Яғни ол адамның өзінің бір ойлау қабілетіне байланысты, ойлау деңгейіне байланысты. Ал енді осы салаға қалай келдіңіз? Осы салаға мен 2014 жылы 47-ші бейімделген орта мектепте жұмыс істеген. Сол кезде информатика мұғалім болғам. Қолыма камера беріп қояды да активныйға барып бірінде тұр. Енді бұрынғы адамдар қалай қояды? Отчет үшін керек түсіру. Отчет үшін ба, жоқ әлі мектепте енді білесіздер ғой, неше түрлі андай шаралар. Ол кезде видеоға, фотоға байланысты адамдар жоқ болғаннан кейін информатика мұғалімдері технологияға ең жақын прогрессивті адамдар деп ойлаған болу керек. Онымен қоса ол кезде мен жас маман болғам, барлығы жасым 22-де. Не болса да камераны ал. Ол кезде андай Panasonic қоңырқай Panasonic ескі дірілдеген камера болатын. Соған маған беріп қояды да, флешкасын сал. Қазір бізде 47-ші мектептің активі залында бір үлкен бір мейрам болады, оны түсіргені. Ол кезде штатив ештеңе жоқ, қолымда тұратын. Содан басталды деңізші? Содан басталды, одан кейін монтаж деген пәле болды. Бір жағынан монтаж істеген сайын ары қарай қызығушылық пайда болды да, қазіргі бір белгілі бір деңгейге жеткенім, соның арқасында деп ойлаймын. Әрі қарай бір кішкентай адамдардан бастау керек. Енді қазір үлкен жетті деп айта алмаймын, бірақ та оның жолында деп ойлаймын. Керемет, мен сіздің видеоларыңызды, монтаждарыңызды көремін да, әрдайым тамсанып отырамын.
керемет, рахмет. Ал енді сізге сұрағым. Саясатқа қашан келдіңіз? Қалай келдіңіз? Кішкентай кезіңізден арман болды ма, әлде бір осындай өмірдің жағдайы сізді негізі осы бағытқа итермеледі ме? иә, әрине көп жағдайда саясатқа адамдар бостан бос келмейді. Сол нәрсені қалау керек, осыны ішімен жанымен қалау керек. Негізі мен осы айтқан кезде творчествоға жақын болдым, сурет салатынмын, керемет. Қазір шығарамыз біз. Шығармашылықты, креативті шығарамыз қазір. Сурет салатынмын, сурет конкурстарына қатысатынмын, одан кейін жаңағы арнайы оқуға қатысқам 2 жылдай. Сөйтіп жүріп, мен ойладым, архитектор боламын деп ойладым негізінде. Ойлайтынмын, үлкен архитектор болып, керемет зданиялар салып, Ғимараттар салып, сондай жасаймын деп ойлап, сол бойынша жұмыс істедім де, сол бойынша жәнегі айтқан кезде біліміңіз сол ғой, білімді дамыттым, соған байланысты. Алматыда Қазақ бас сәулет құрылыс академиясы деген бар. Сол жерде грант ұтып алдым, үлкен конкурсқа қатысып. Бірақ мен оған түскен жоқпын. Мен соңғы уақытта ойымды өзгерттім. Мен одан кейін аяқ астынан физиканы оқуым келді. Сөйтіп мен техническая физика деген мамандыққа түсіп, инженер техник болып шықтым. Сол салада жұмыс жасадыңыз ба? Сол салада жұмыс жасадым, иә. 1 жылдай жұмыс жасадым, бірақ ол маған келмейді екен. Мен адаммен сөйлескім келгенді жақсы көремін екен, мен халықтың алдына шыққанды, выступать еткенді жақсы көреді екенмін, сол себепті де маған ол келмеді. Сол себепті де өйстіп ақырындап басқа бір партияда қызмет атқардым, бірақ қазір партия жоқ. Осы жерде жастар қанатының төрағасы болдым, қалалық филиалдың. Өте ауыр кезең болды. Ол кезде жәнегі коронавирус деген өршіп тұрған кез болды. Сол кезде штабты басқардым, волонтерлар штабын басқарып, өте үлкен қызмет атқардық сол кезінде. Ары қарай дамый беріңіз осы салада, өйткені менің ойымша саясаткер адамдар ол нағыз креативті адамдар болу керек. Өйткені тығырықтан шығу, жаңа нәрсе ойлап табу, және де енді әрдайым креативті индустрия ол жай ғана ақша шашу емес қой, наоборот ақшаны үнемдеу. Мысалы 1 миллионға 10 миллионның жұмысын жасау деген сияқты. Оның бәрін енді біз креативті ой болмаса бізде болмайтын сияқты. Сондықтан ең басында айтып кеткен сөзіңізбен мен келісемін, саясат та ол креативқа жатады. Ал енді сіздер жастарсыздар, иә? Жас буын деп атауға болады. Қазіргі көзқарастарыңызша біздің еліміздің, немесе тіпті елді алмай қойық, Өскеменімізді алайық. Өзіміздің үйіміз Өскеменде креативті дамуы, немесе Өскеменнің дамуына не бір тың идеяларыңыз бар ма? Сіз өз бағытыңызды айтуыңызға болады. Ая мырза, сіз өз бағытыңызда, мүмкін басқа бағытта бір ойларыңыз бар шығар. Енді сіздер жай адам емессіздер ғой. Бір тұлғасыздар. Бір саланың алып келе жатқан бір бастамасын бастап келе жатқан бір көшбасшысыздар. Сондықтан қалай ойлайсыздар? Қандай идеяларыңыз бар? Жалпы идея дегенде бізде көрдіңіз шабыттан ғой. Тауға партияның адамдары болсын, билік адамдары болсын, бір план жатайды ғой. Бізде міне мамыр айынан ба осындай план, осындай істеу керек. Менде кейде солай болып қалады, бірақ та көбінесе бәрі орысша айтқанда спонтанно дейді ғой, аяқ астынан. Импульспен кете ма? Бір экспрессия пайда болады. Немесе бір видео көріп отырасыз да, немесе бір видеоклип, әртүрлі әншілердің клиптерін көріп, видеоларын көріп, немесе Инстаграмдағы атақты біздің блогерлер, Әділет Рахметолла деген бар, Анзор бар, біздің Өскеменнің Мұхтар Тойбазаров бар, соның видеоларын көріп отырып, осыны басқаша сетте қалай көріп кетеді. Өз көзқарасыңыз, иә? Мен Мұхтар Тойбазаров видеосын былай көрсем, оны мүмкін мына жақтан көруім мүмкін. Ол кезде ракурс өзгереді. Сол сияқты кез келген уақытта белгісіз ондай. Мысалға менде Өскемен осы жақында шығады, міне осы аптада ма бір 2-3 бір күшті видео шығайын деп тұр. Осы Өскеменнің қалатын атақты демей қояйын бір белгілі бір жерлері бар, өзі әдемі. Сол жерден басқа ракурстан, басқа идеямен, тың идеямен бір жаңа рилдар шығу керек енді. Күшті, көріңіз, қарайыңыз. Енді көресіздер, қарайсыздар, бағасын бересіздер. Және сонда ең бастысы сіз мүмкін
жасап қойған нәрсені басқа көзқараспен мен қалай істеуші едім деген азарт пайда болады ғой, иә? менікі көбінесе менікі ылғи толай. Мен мысалға киноларды көргенде де, клип, жаңағы айтқан блогерлардың видеоларын көргенде, мен ойлаймын, неге отны біздің өскеменде шығысқаттан жатамасқа деп. Адаптация жасап. Адаптация, иә. Аха. Мен көбінесе байқағаным, енді былай айтқанда мүмкін плагиат та болуы мүмкін, бірақ та әр плагиаттың бір өмірдің өзі плагиат қой, енді әр адам бір-бірімен неметеді, білім алуда, білім жетілдіруде, киноға түсіруде, музыка жасауда да белгілі бір ноталар бәрі бірдей. Тек қана ноталарды айырбастағанмен жаңа әуен, жаңа композиция шығады деген сияқты. Сол сияқты бізде де сол кадрлардың орнын айырбастап, немесе олардың темасын басқа арнаға бұрып, сіз айтпақшы креативті бір белгілі бір дүниеге жаңа көзқарас, жаңа идея пайда болады. Жақсы, керемет, күшті. Ал сіздің ойыңыз қандай, енді Өскеменде не істеуге болады? Қандай идеяңыз бар? Мүмкін сіз өз салаңызбен соны өзгертуге атсалысып жатқан шығарсыз. Мүмкін болашақта атқарам деген бір ойыңыз бар шығар. Не өзгертсе, қалай істесе? Әрине, негізі қазір көбінесе көп нәрсе жұмыстың барлығы сол бізде Instagram парақшамен бағаланады ғой көп жағдайда. Енді біздің страницаны көрсеңіздер, парақшамызды көрсеңіздер, жалпы басқа Шығыс Қазақстан облысында орналасқан басқа партияларға қарағанда креативності көбірек деп айта аламын. Иә. Өйткені біз оған өз жеке басым, оған көп усилия жасаймын. Жәнегі сәйкесінше қаражатты да аямауға тырысамыз. Өйткені ол айтқан кезде адамның парақшаны ашып қараған кезде бірінші көзқарас дейді ғой, қалыптасады. Мен осылай істейді екенмін, былай істейді екенмін деп. Бірақ ақпаратты мейлінше халыққа түсінікті тілде жеткізуге тырысамыз. Және де түсінікті түсіндіруге тырысамыз. Фокусты соттау болсын, басқа да тастамау болсын, жинау болсын, барлығы айтқан кезде көп усилия алып келеді ғой. Бірақ менің ойымша Өскеменге негізі біз Шығыс Қазақстан облысымыз ғой, күнімізде шығыстан атады деп айтады. Сол себепті көп нәрсе бізден басталған, біз өз жеке басым қалайтын едім. Бізде негізі біздің филиал, енді ең мықты филиалдардың бірі Қазақстан бойынша, өзім мақтан айта кетсем болады. Біз шынымен де жұмыс істейміз. Біз әртүрлі креативті көзқараспен қараймыз. Мысалға ағаш отырғызуға байланысты, мысалы информация жеткізу бойынша, біз әдемілеп текст жазамыз, әдемілеп видео түсіреміз. Оны да креатив, жеке тоқтамай ақ қоймын, бірақ сондай нәрселермен мысалы ретінде айта аламын. Ал біз енді Шығыс Қазақстан облысы документация жағынан мысалға мықтымыз. Біз кез келген документті устав бойынша да жазамыз, заң бойынша да жазамыз, ереже бойынша да жазамыз. Ол жағынан өте мықтымыз. Енді бізде чуть-чуть креативность жетпей жатыр ма деп ойлаймын. Бізде ол азырақ деп ойлаймын. Біз кішкене четкость, рамки, содан көп мысалға мемлекеттік органдар болсын, шектеу бар бізде кішкене, ол кішкене шектемей, сол шектеуден шыға алмай жатыр. Шығаруға бола ма, қалай ойлайсыз? Мен ойымша болады. Бізде ақырындап келе жатыр. Әртүрлі мәселе түсіріп жатыр, енді кейбіреулері былай да айтуға. Бірақ ақырындап сол жәнегі жаңа деңгейге жетеді деген ойдамын. Күшті, маған мынадандағы ойыңыз, өйткені бастысы мазмұны ғой. Мазмұны. Оның формасын креативті әртүрлі көрсетуге болады, таныстыруға болады деген сияқты, беруге болады деген сияқты. Керемет. Ал енді бізде уақыт шектеулі мырзалар, сондықтан 3 қағидаңыз, Аян мырза. Өзіңіздің және сіздің ойлай отырыңыз. Былай. Кеттелген салада адам бірден шебер болмайды, бірден мастер болмайды, бірден чемпион болмайды. Чемпион болу үшін ол кішкентай кезден бастап, бірінші адымнан бастап, ақырындап қалпына дайындалады, текірет, сол сияқты жаттырады, тағы сол сияқты сөйтіп жүріп, машықтанады да бір белгілі бір деңгейге жетеді. Чемпион болады ол. Мәселе ондай емес. Сол сияқты бізде де жай ғана телефонға камераны тап, телефон ашып, камераны тап, содан бастау керек қой. Мысалға, міне бір-екі болып жатыр, міне қазір оқып тұрайын деп.
ол бағытта қолың дірілдеуі мүмкін, қолың ана горизонт дұрыс болмауы мүмкін, бірақ мәселе онда емес, мәселе өзіңіздің Ниетте, вайбыңызды иә? жеткізу, ниетіңізді жеткізу. сол сияқты қазір инстаграмда өте көп андай видеолар пайда болды баяғы не надо снимать так, не надо питать так деген сияқты. Оған ешқандай мән бермеңіздер. Өзіңізде шынымен не бар, өзіңіз қандай бір адам бір настроение болады ғой, көңіл күй болады, ол көңіл күйге сәйкес өзіңіз видеоны жасау керек. Ол мүмкін залетит, мүмкін не залетит, орысша айтқанда. Мәселе ода емес, мәселе өзіңіздің көзқарасыңызды адамдарға жеткізесіз. Мен осылай көремін дегенде. Керемет, күшті. Ешқай жерден тайталмау керек, ешқай жерден тайынбау керек, ешқай жерден ешкімді тыңдамау керек. Және де Өзіндік болу керек, иә, өзіндік. иә, әр адам ерекше, әр адам енді өзі тұлға ғой. Тұлға болғаннан кейін сіз бөлек жасайсыз, мен бөлек жасаймын. Сіз бөлек жасайсыз, сол сияқты. Бірақ та енді әр бір идеямыз біреу мүмкін. Үшеуміз үш жақтан тұрып, оға бір какой-то Мысалы, бір нәрсені аламыз. басқа жақтан, иә? Иә. Какой-то призму дейді ғой, Иә. разных сторон. Все, жақсы. Және де мен айтайын дегенім, жас мамандарға айтайын дегенім, жаста болсын, үлкенде болсын, мәселе онда емес, телефон бәрінде бірдей. Менде iPhone, менде Samsung, менде Android, менде iOS форматында қарамаңыздар. Телефон алып, табиғатқа барып, кез келген нәрсені әдемілеп түсіріп, оны инстаграмға салып, өзіңіздің бір аудиторияны жинау мүмкін. Жинай аласыз деп ойлаймын. Все, рахмет. Алмаз мырза, қысқадан қысқа өзіңіздің қағидаларыңыз. Қағида, негізгі үш қағидам, егер жалпы үш қағидам болатын болса, ол бірінші білім, мәдениет, содан креатив. О, керемет, күшті. Қуаныштымын сіздермен танысқаныма, қуаныштымын сіздер бүгін келгендеріңізге. Осындай азаматтарымыз бізде көп, осындай азаматтарды көрсете білу керек, таныстыра білу керек, және ол кісілердің білімдерімен, тәжірибелерімен осы жерде бөліскеніміз дұрыс деп ойлаймын. Рахмет. Рахмет.